Мен өз мамандығымды жан дүниеңді керемет әсерге, әдемілікке бөлейтін мәдениетпен байланыстырғаныма қуанам. Меніңше, әрбір баланың әнге, күйге, өнерге әуес болып өскені тек жақсылыға келетін сияқты. Өмірдегі ең үлкен жетістігім, мамандығым, отбасым, балаларым. Армардақты көрермен, бүгін біздің студиямызда дәл осы сөздердің авторы, әнші, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Светлана Айтбаева. Қош келдіңіз, Светлана Ермекқызы. Рахмет, көргеніме өте қуаныштымын. Шақырғандарыңызға көп-көп рахмет. Біз де сізді осы студияда көргенімізге өте қуаныштымыз. Басқаларды білмеймін, мен сізді осыдан дәл 20 жыл бұрын ән мен әнші жобасында көрдім. Қанат аға екеніңіз Ақтөбеден келіп концертке қатыстыңыздар, сонда қатар жүзген қосақ қудай деп осындай адамдарға қарап айтылады екен ғой деп тамсанғаным бар өнерлеріңізге. Өніңіз колоратуралық сопрано. Естуімізше, Күләш Байсейітова апамыздың үні осы колоратуралық лирикалы сопрано болған екен. Бұл үн сізге қайдан дарыды, кім қойды? Рахмет енді. Күләш апаның дауысы бала кезден құлағымызда ғой. Сол кісінің әндерін тыңдадық, тыңдап өстік. Бір өмірде болмаған адам сияқты бір ертегінің кейіпкерінде әсер ететін біздерге. Күләш апамыздың әндерін менің әжем айтатын. Ауылда той думанда әжем жаңағы көршілермен бірігіп бір отырмақтар болған кезде сонда гаккуді айтатын. Сол гаккуді әрине енді ол кісінің даусы ондай сопрано болмады, бірақ өзінің кәдімгі қазақы бір әдемі ыңғайымен сол гаккуді орындайтын. Гаккудың сол нұсқасы менің құлағымда қалды. Кейін бірақ оны әншілердің репертуарынан, бізге белгілі мәтіндерден ол нұсқаны кездестірмегенмін. Қазірмін қазақтың мың әні, бір алтын қорға, бір дүниелер жинақталып, бір жақсы шаралар басталды ғой. Сол кезде гаккудың бір ескі түрі деп, ескі варианты деп сол мәтінді кездестіріп, әжемнің дауыс қайтадан құлағыма келіп мәз болған сәтім болған. Сондықтан сол кісілерге еліктеп өстік. Бала кезден бір тыңдаған әндеріміз, қазақтың халық әндері, ауылдың алтауыздары, жаңағы кішкентайымыздан құлағымызға құйылғаны атамыздың ертегілері, аңыз әңгімелері болатын. Сондықтан осындай өнеге үлгі көріп өстім. Одан бері енді өзімнің атанам, әкем Қазақ педагогика институтын бітірген суретші болатын мамандығы, кәдімгі көркем сурет факультетін бітірген. Бірақ ол кезде жас маман ауылға жаңадан келген дипломын алып, кеңестік кезең партия қатарына өткізіп, коммунистік партияға, сол партия билетін қолына ұстатып тұрған кезде, сіздер жаңағы жігіттер біздің ішкі істер саласына өте қажет, сондықтан ішкі істер саласына жұмысқа баруыңызды сұраймыз деген өтініш айтылған екен. Сол кішкене ғана аз ғана уақыт сабақ беріп жүріп кәсбиді бітіріп келгеннен кейін, бірақ бүкіл өмір жолын ішкі істер саласына арнаған. Қазір өкінішке орай дүниеден өтіп кетті ертерек, бірақ сол өзі қызмет еткен саласын өте қатты жақсы көретін. Сол аудандық ішкі істер бөлімі ғой, сол бөлімнің іші сыртын өзінің қолынан шыққан қолөнер туындыларымен, портреттермен, мүсіндерімен бәрін өрнектеп айшықтап кеткен еді. Әлгінге дейін сол үлкен ескерткіш болып тұр. Өнер дарыған отбасы. Жігіттің жақсы болмағын ағашыдан дейді ғой, рас екен. Жүсіп Баласағұнның бір сөзі бар. Халқынан кімдегім алмаса тәлім, үйрете алмас оны ешбір мұғалім дейді. Ата-анаңыз сіздің кім болғаныңызды анықтады. Адам болмысын ашатын осы екі сұрақ деп ойлаймын. Ата-анаң кім болды, және ұстазың кім болды екіншісі. Ұстаздарыңыз жайлы білсек. Ата-анам енді тағы да бір еске түсіп отырған нәрсе, біздерге түрлі музыкалық аспаптар сыйлауды жақсы көретін. Үйімізде домбыра, гитара мен қоса, менің 18 жасқа толған туған күніме маған әкем баян аспабын алып берген.
сол баянды өзім тартып, өзім үйреніп, баянмен қосылып, сырнаймен ән айтатынмын. Кейін әрине өкінішке орай, мына қазіргі электрондық музыкаға қарай ыңғайланып, бұл нәрсені тастап кеттім, бірақ отырмақтарда әлі күнге дейін баянды қолым алып, ән айтатын әдетім бар. Сол аспаптарды меңгергеннен кейін әрине оқу орнына түскен кезде осы саланы әрі қарай оқыдым. Баян аспабында оқыдым. Бақтығали Жұмалин деген кісіден тәрбие алдым аспаптық өнерден. Қазір мысалы мына театрдың балалары жақсы қылып орындап жүр. Бақыт деген сенің бала күндеріңде Мұқағалидың өлеңіне жазылған әдемі ән, сол кісінің әні болатын. Және одан бөлек академиялық вокал оқыдым. Жұбанов атындағы университеттің музыка факультетінде. Ол жерге ұстаз болып, менің талайыма ғана емес, бүкіл Ақтөбедегі өнерлі балалардың бағына орай Марат Айтимов деген ұстазымыз консерватория бітіріп, ең алғашқы мен оқуға түскен жылы мен оқысының ең алғашқы шәкіртімін бізге келді. Мына дауыс деген өзі бір тірі организм ғой, ол дауыс деген. Дауыс үлкен баптыға жететеді, үлкен еңбекті, күтуді қажететеді, шыңдауды қажететін аппарат. Сол әр Ақтөбедегі ән айтқан өнерлі әр бір баланың дыбысының ерекшелігіне, дауысының мүмкіндігіне, дауыс аппаратының мүмкіндігіне, диапазондық бір ерекшеліктеріне жіті мән беріп, әр қайсысымен бір сондай нәзік дүние дауыс аппараты деген, соны бір кәдімгідей, не дейді, сарымайдан қыл суырғандай қылып дайындап жасаған міне осы Марат Айтымов деген біздің ұстазымыз болатын. Мен ең алғашқы шәкіртімін, менен кейінгі шәкірттерінің бірі Димаш. Қазіргі таңда Марат Ақтөбе университетінде, музыка колледжінде қатар жұмыс жасап жатыр. Анасы мен баласының бір ұстаздан тәлім алу қандай қызық ғанибет. Енді сіздердің Света ханым отбасыларыңызды бүгінде білмейтін адам кем деген. Қазақы дәстүрді сақтап, бір шаңырақ астында ата мен әже, әке мен ана, балалар тату-тәтті өмір сүріп жатсыздар. Бұл енді қазақтың бұрыннан бар салты. Бүгінгі таңда өкінішке орай мұндай отбасылар бар, бірақ көп емес. Димаштың енді ата-әжесінің тәрбиесін алғанын бәріміз білеміз. Ол өзде әрбір концертте, әрбір сұхбатында ол кісілерге деген ерекше ықыласын, махаббатын жеткізіп отырады. Сонда енді өзімде анамын ғой, әйел баласымын, ойлаймын. Сіздің сұхбаттарыңызды көргенде бір жастан асқан соң баланы ата-әжесінің меншігіне өткізіп берем деп. Ол Димаш қана емес, қарындасы да, інісі де солай өскен, иә. Сонда анаға тән бір қызғаныш болмай ма? Қалай ол меншігіне өткізіп берем деп ойлайтынын сіздің бір сұхбатыңызды оқығанда соны түсіндім. Сіз өзіңіз ата-әженің баласы екенсіз. Біздер енді бір шаңырақ астында тұрып келе жатырмыз. Келін болып түскелі сол кісілердің қолындамын. Міне биыл амандық болса 30 жыл болады. Ал менің өзім ата-әжемнің қолында өстім, сол жақтан мектеп бітірдім, сол жақта болдым. Әке-шешеммен жаңағы демалысқа ғана баратын каникулға. Бірақ мектеп бітіргенше әке-шешеммен бірге тұрған жоқпын. Ол кісілер бөлек тұрды қызмет барысына орай. Ал мен, біздер бірге тұрмаймыз, бір шаңырақтың астындамыз ғой. Сондықтан оның ешқандай қиындығын бір басқаша қырын көрмеппін. Себебі өзімде сондай тәрбиеден шыққаннан кейін менің ойымша бұл қазақы тәрбиенің бір құдіреті деп санаймын мен өзім. Себебі бұл бір ешкімге ұқсамайтын, өзге ұлттарда жоқ бір ерекше қасиеті деп санаймын қазақ тәрбиенің. Сондықтан бұдан қорқатын ештеңе жоқ. Бұл деген өте ыңғайлы түсінген жандарға. Мысалы, келін болып түскен кезде мен әлі оқуымды оқиын, бірінші курс қана бітіргенмін, колледжден кейін университетке түстім. Университеттің бірінші курсын ғана бітіргенмін. Сабағым бар. Оның үстіне шығармашылық маманы болайын деп жатырмын. Кейін университет бітірген бойға бірден
филармонияға, ол деген концерттік организация, концерттік мекеме, яғни гастрольдік мекеме. Сондай жерге жұмысқа кірдім. 10-15 күн деп гастрольге кететін жағдайларымыз болды. Сол кезде ата енемен тұрудың бір тек қана үлкен көмек екендігін оң жағын ғана көрдім. Қазіргі келіндерге айтар едім, балаң бағулы, мектебіне апарылады, атасы тасиды, тамағы дайын, әжесі дайындап қояды, киімдері бүтін, қайдасың, бардың ба, келдің бе, сабақтан шықтың ба, неге кешігіп жатырсың деп тексеретін адамдар бар. Оның барлығы ыңғайлы ғой. Оның үстіне ата мен әженің қасында өскен бала, ол ағайын туыстан қашық болмайды, бәрімен аралас құралас, бүкіл ағайынды танитын, әңгімесі үлкен кісілердің әңгімесі сияқты, дұрыс тамақ жеп, піскен тамақ жеп, көшеден фастфуд жеп жүгіріп жүрмейді ондай балалар. Кәдімгі етті асып, қазық артасын жеп, әжесінің қасында, атасының ортасында отырған балалар. Одан тек қана жаңағы жақсылық көру керек деп ойлаймын мен өзім. Өзіңізде бала болып келдіңіз ғой? Иә. Сол шаңыраққа енді бірінші курстың студенті деген ол өте жас бала ғой. Қазіргі 20 жаста көзқараспен қарағанда тіпті ол 20-дағы қыздар әлі ана болуға, келін болуға, айқайдан психологиялық тұрғыдан дайындары да бар шығар, бірақ көпшілігі дайын емес. Сонда өзіңіз де бала болдыңыз, оларға еркеледіңіз, олар сіздің жағдайыңызды жасады, иә? Бұл жерде тек қана келіннің ғана емес, бұл жерде ененің де ақылдылығы өте әсер етеді деп ойлаймын. Қазіргі таңда тек қана келінге ғана байланысты емес, енеге көп нәрсе байланысты. Қазір балаларымен, келіндерімен бірге тұрғысы келмейтін, жанының тыныштығын ойлайтын, бала баққысы келмейтін, немереге қарағысы келмейтін енелер өкінішке орай көбейіп бара жатыр. Әлде ол, білмеймін, заманның ағымына сай өздерінің дәстүр үзіліп қалды. Дәстүр үзіліп сіздерде болды, келе жатыр сол дәстүр. Сондықтан осыған да мән беру керек. Енелердің де жақсы жағын айтып, келінге қандай көмек көрсететінін айтып отырса, көбісі ойланар еді деп ойлаймын. Мысалға мен өзім ойлаймын, менің анам да мысалы қазір 4 немересін бағып, келінін жұмысқа жіберіп сетіп отырған адам. Себебі біздің отбасыларымыз ұқсас, бізде осындай дүние бір жаңағы жүйеде болды ма, бір жүйеге қойылды ма білмеймін. Әлде біз ауылдан шыққасын қазақы сондай ұстанымынан алыс кетпедік пе? Мүмкін сол да көмектескен болар. Сондықтан мен ойлаймын, бұл деген ең алдымен жастардың отбасы болып қалыптасып кетуіне, тұрмыс тіршілікке алаңдамай қызмет істеп, күнделікті өздерінің жаңағы жағдайларын жасап, нәпақаларын тауып, балаларын тәрбиелеуге, сосын бір-бірімен көп ұрыспай, ата ене болғасын, үлкен кісілер болғасын ұрыса алмайсың ғой айқайласып. Ондай бізде болмаған. Мысалы сондай жаман әдеттерден де аулақтатады екен деп ойлаймын. Мысалы қазір кейбір естіп жатам, өкінішке орай келіндер екі күннің бірінде түркініне кетіп қалып, ол біздер үшін өте ұят, бір естуге ұят, айтуға емес, естуге ұят нәрсе болып саналды. Біздің өмірімізде ондай болмаған. Тіпті менің айналамда, өзінің құрбыларым арасында да ондай нәрселер болмаған. Сондықтан бізге бір өте өрескел дүние болып көрінеді. Бұл жерде енді тек қана жастар болғасын, әрине жас шаңырақ болғасын, бір-бірімен келіспей қалып жататын нәрселер болады, бірақ үлкен кісілер қасында болып, мына келесі көрші бөлмеде атаң мен енең отырғасын, мына жақта қатты дауыс шығарып айқайласуға өзіңе өзің қысыласың. Сондықтан мындай үлкен кісілермен бір шаңырақтың астында тұрудың өзі бір отбасының жақсы қалыптасып кетуіне әсер етеді. Әрине оларда балаларының жағдайына қарап, бір ақылға келіп, іріткі салмай, қазір көп енелер өкінішке орай іріткі салып, баласын қызғанып сөйтіп отыратындар да кездесіп жатады ғой. Сондықтан осындай дұрыс жерге келгенім, мен ойлаймын, менің бағым шығар деп. Жақсы жерге келген келін, келін жаман жерге келген келін келсап дейді ғой. Осындай қазіргі таңда бір жұртқа
бір дұрыс әңгіме айтатындай қылып шақырып отырсыздар ғой, мысалы мені бір әспеттеп құрметтеп. Ол ең алдымен менің өзімнен де бұрын сол ата енемнің, ата анамның берген тәрбиесі шығар деп ойлаймын. Бәрекелді. Ең бастысы ата мен әженің немереге деген махаббат шексіз болады ғой. Өз балаңды өскенше, немереңді өлгенше дейді ма, оны жасың 40-тан асқаннан кейін сол кезде түсіне бастайды екенсің, иә? Балалар өскеннен кейін, мен немерем болса қалай болады? Баламды мүмкін жас кезімде жақсы көріп үлгере алмай қалған шығармын, ал немереге деген сезім ол айтып жеткізуге болмайтын. Шегі шеті жоқ махаббат деп ойлаймын. Иә, мен өзім ата әжемнің ең тұңғыш аузын ашып, көзін ашып көргені, аузын ашып өпкені дейді ғой. Сонда ең тұңғыш немересімін. Тіпті кейбір жағдайда сұрап жатады, сіздің атыңыз неге орысша деп. Біздің үйге менің атам ұстаз болған, мектеп директоры болған, сол кісі қызмет етіп тұрған кезде ауылға қыздар педагогика институтын бітіріп бір жас маман келген екен. Дипломмен ауылға жаңағы жібереді ғой бұрын. Жолдамамен. Содан сол қыз келіп ауылда қонақ үй деген жоқ. Мектепке келген мұғалім міндет түрде мектеп директорының үйінде тұрады. Содан сол апамыз келіп ең бірінші қонған күні мен дүниеге келген екенмін. Сол кезде сенің жолың құтты болды. Аяғыңмен бірге құт келді біздің шаңырағымызға. Немерелі болдық. Қазақ қонағын сыйлаған қашанда менің алғашқы немереме ат қою жаңағы несін құрметін саған ұсынам деген ғой. Сетсе анау университет институт бітіріп келген жас маман, өзі сондай әдемі сән қой болған, ауыл әлгінге дейін бір сурет көргендей қылып айтады ол кісілердің ауылға мектеп институт бітіріп келген сәтін. Әдемі қала-қала шалбары бар дейді. Соған Светлана деп қойсам бола ма деген. Атам енді уәде Құдайдың ісі айтып қойған, енді ауылдағы үлкен кісілер ол қандай ат, тіліміз келмейді ертең, бұл не деген сөз деп біраз жаңа қарсы болған екен, бірақ жоқ, осы қызым келгенде мен де қызды болдым деп сол кісі жаңа атын қойғызған екен. Сөйтіп атамның керемет мейіріміне, әжемнің керемет бір өбектеуіне бөленіп өстік бәріміз. Жаңа айтып отырмын ғой, мектепке барған кезде мектеп бағдарламасынан ең алғаш халық ертегілерін, ер төстікті, Аяз би туралы, болмаса жаңағы Қобыланды батыр жырын, Алпамыс батыр жырын тыңдаған кезде мектеп деген осы ма, мен оны бұрыннан білем ғой, маған атам баяғыда айтып қойған деген сондай бір ой болған менде. Елдің бәріне сөйтіп айтып жүргенмін. Сондықтан сондай тәрбиені көріп өстік. Енді шүкір біздің балаларымызда ата әженің мейіріміне бөленіп өсіп келе жатыр. Өсті, қазір енді алды үлкейді Димаш. Одан кейінгі Әбіл Мансурдың өзі студент, әжесі мен атасын арқаланып солардың жаңағы айтқан сөздерін соларға өткізіп атасы мен әжесі арқылы біздерге де өткіздіртіп сөйтіп жүріп жатыр. Сондықтан бұл бала үшін, немере үшін ата әженің қасында болып әңгімесін тыңдап алақанның маңдайынан сипаған табын сезініп өсудің өзі үлкен бір керемет, баға жетпес байлық деп білемін. Иә, еркіндік. Қазір түсініп отырмын, еркіндік. Өйткені бала ата-анаға бағынышты болмау керек, онымен тең болу керек. Қазір психологтардың бәрі айтады ғой, кішкентай бала болса да оны өзіңе тең көр, онымен тең адам секілді сөйлес, ол жеке тұлға, сен жеке тұлғасың. Арада бір сыйластық болу керек, құрмет болу керек. Өзіңе деген сыйластық талап ете бермей, баланы да сыйла деп, оған қандай жағдайда қол жеткіземіз? Бала бәрібір өзінің кішкентай екенін сезініп тұрса, саған бағынышты болса, ондай қарым-қатынас орната алмаймыз. Ал ата әжесін арқаланса жаңағы сіз сияқты, онда сенімен өзін тең көруі мүмкін. Енді атыңызға да байланысты жақсы мәлімет бере кеттіңіз, өйткені ғаламтордан көріп қалам.
әсіресе шетелдік қазір фанаттар көп қой. Димаштың анасы қазақ па? Оның есімі неге Светлана деген сұрақтар кездесіп жатады арасында. Бұл сұрақтың да жауабын бере кеттіңіз. Нағыз қазақы қонақжайлықтың белгісі менің есімім деп сөйтіп қазір бір жағынан әңгіме болсын, бір жағынан біздің салт-дәстүрімізді біле берсін деп сөйтіп айтып жүремін. Бәрекелді. Сіздің өміріңізде енді Ақтөбенің орны ерекше ғой. Сол жерде білім алдыңыз, сол жерде филармонияда ұзақ уақыт қызмет еттіңіз, балаларыңызды өмірге әкелдіңіз және де қала дамуына үлес қосу үшін облыстық мәслихат депутаты болдыңыз. Қазір Астанада тұрасыздар. Ақтөбе дегенде ең бірінші ойыңызға не оралады? Ақтөбе енді біздің туып өскен, өсіп өнген жеріміз. Ақтөбе қаласының өзінде беріректе студент болған кезден бастап тұрдық қой, бірақ оған дейін қанаттың да менің де нағыз туған жеріміз Ақтөбе облысының аудандары. Қанат Мұғатжар ауданында дүниеге келген атақты Жұбановтардың кіндік қанын тамған Орқаш деген өңір бар, сол жерде дүниеге келген. Кейінірек бір жолы біз Алан Бүрбаевпен кездесіп қалдым. Алан осы жаққа келіп Астана операда керемет жаңағы бір жоба жасады. Мың жарым адамдық ұжыммен өзі бір симфониялық үлкен концертін берді. Сол сәтте Аланмен кездескен кезде Аланның айтқаны: мен білмеймін, біз Димаш екеумізде бір ортақ бір нәрсе бар, бізді байланыстыратын бір нәрсе бар деп сөйледі. Алан деген қандай біздің қазақтың елінің маңдайына біткен жұлдызы ғой ол да. Сол кезде мен айттым: Алан, Димаш екеуіңді біріктіретін кәдімгі қазақтың қара топырағы. Себебі сенің нағашыларың Жұбановтар Ақтөбенің Мұғатжар ауданы, Орқаш деген елді мекенде жаңа тұрмыс деген ауыл бар. Сол жерде әлі Қуан атаның, Ахмет Жұбановтың әкесі Қуан атаның қазған құдығы бар. Содан әлі күнге дейін ауылдың адамдары су ішіп отыр. Сендерді біріктіретін сол Мұғатжардың, Орқаштың жаңа тұрмыстың топырағы, Димаш екеуі. Соның суы. Сенің нағашы жұртың сол жерде дүниеге келген, ал Димаштың өзі сол жерде дүниеге келген. Бұл қазақтың топырағының қайда жүрсеңде сені тартып тұратын киесі бар екендігінің көрінісі деп. Сол Алан да сондай қуанып мәз болған. Ал менің өзім Ақтөбе облысының Темір ауданында дүниеге келдім. Жаңа өзіңіз айтып өткендей, екі шақырылым Ақтөбе облыстық мәслихатына сол өзінің туған жерім Темір ауданынан сайландым. Сондықтан қазір Ақтөбе десе, Ақтөбенің әр түпкірі, әр даласы, әр тасы, әр елді мекені есіме түседі. Біз бармаған ауыл жоқ шығар Ақтөбе өңірінде аралап. Сондықтан өзімнің ауылым есіме түседі. Ақтөбенің еш жерде жоқ аппақ тарысы есіме түседі. Ақтөбенің кең жазық даласы есіме түседі. Мен кейде қалжыңдап айтам, мен даланың қызымын деп. Тауды әлі түсінбеймін. Тау да керемет, бірақ енді біз даланың жаңағы самал желіне маңдайымызды тосып, жүгіріп өскен Ақтөбенің сондай даласының қызымыз, даласының ұлымыз. Сондықтан біздің жақ даланы, самал желді, кең жазықты ерекше қадірлейді. Мен Ақтөбе деген кезде сол сар дала көз алдыма елестейді. Аппақ тарыс елестейді. Әркімнің туған жері Мысыр шаһары. Соншалықты әсерлі қылып айтқаныңыздан өзімнің көзіме жас үйіріліп отыр. Өйткені туған жерін жақсы көрмейтін адам жоқ. Димаш әлемдік сахнаға шыққалы бері сіздер әрдайым қолдап қасында жүресіздер. Сосын көпшілік ойлауы мүмкін, бұл кісілер өздерінің шығармашылығын кейінге сырып қойды ғой деп. Негізі олай емес қой, Астана филармониясының әншісіз бүгінгі таңда. Үлкен телевизиялық жобаларға да қатысып жатсыз, мысалы ұлттық арнадағы екі жұлдызда өнер көрсеттіңіз. Басқа қандай шығармашылығыңызда жаңалықтар бар? Мен сол бірден еңбек жолымды Ақтөбе облыстық Ғазиза Жұбанова атындағы филармонияда бастадым. Сол 20 жылдан аса
сол жақта қызмет еттім. Одан кейін Астанаға көшуімізге байланысты. Қазіргі таңда Еркеғали Рахмадиев атындағы Астана қаласы мемлекеттік академиялық филармониясында жұмыс жасаймын, қызмет етемін. Шығармашылық біздің әртүрлі шараларымыз әрине осы филармония жұмысына да байланысты, өзіміздің жеке басқа да концерттік шараларымызға байланысты жүріп жатыр. Әрине қазіргі назарда елдің де біздің өзіміздің де назарымыз Димаштың жолында, Димаштың тілеуін тілеп отырған барлық ағайынға осы сәтті пайдалана отырып рахмет айтқым келеді. Бір ғана үйдің баласы болып шығып еді, елдің баласы болып оралды ғой деп атасы қуанған кезде сөйдеп айтқан, шын мәнінде қазір Димаш бүкіл елдің баласы болды. Сондықтан бірінші орында Димаштың шығармашылығы біз үшін де, бүкіл жұртшылық үшін де деп ойлаймын. Ал біз сол кәдімгі өзіміздің үйреншікті қызметімізді жасап жүріп жатырмыз. Қазіргі таңда көптеген концерттік шақыртулар бар әрине. Осы жақында ғана Құрманғазы оркестрі мен Жалғасбек Бегендиктің мерейтойлық концертіне қатысып келдім. Бұйырса Атырау облысының арнайы шақыртуымен Сармат фольклорлық этнографиялық ансамблімен Маңғыстау өңірінде концерттеріміз өтіп жатыр, жоспарлануда. Өзіміз үшін жауапты концерттік шаралардан қалмай жүрміз. Бәрекелді. Баласы атқа қонса, анасы үйде отырып тақымын қысады. Бұл да дана қазақтың бала мен ана арасындағы махаббатты бір ауыз сөзбен жеткізгені. Димаштың анасы болу қандай сезім? Үлкен қуаныш қой әрине, ол деген өте тілмен айтып жеткізуге жеткізе алмайтындай қуаныш әрине. Ол тек қана өзімнің балам, біздің үйдің баласы деген нәрсе емес, қазақтың баласының бір жақсы жетістікке жеткеніне деген қуаныш ең алдымен. Үлкен жауапкершілік. Қазір мысалы, көп жағдайда көшеде жүргенде, бір жерлерге барғанда халық деген танып, бата тілегін жаудырып, сетіп жатады. Кейде бір қатты асығып тұрғанда, ұшаққа, жолға шығайын деп асығып тұрғанда айтып жатады тілектерін. Соның бәріне әйтеуір ризамыз өте жаңағы. Енді халықтың көңіліне шек жоқ қой енді соған. Қатты қуаныштымыз, ризамыз. Баршаңызға сондай бір балаларыңыз жақсы жетістікке жетіп, үлкен құрметке бөленіп жүрсеңіздер деген шын бір аналық тілегімді айтқым келеді. Сондай бір жақсы сезім енді. Димаштың жолын берсін өзінен кейін өсіп келе жатқан іні қарындастарына. Әр қазақтың баласына. Әр қазақтың баласын, иә, айтып отырмын. Мен сұхбатқа келген кейіпкерлерімді зерттеу барысында ұсақ детальдарға мән беремін. Өйткені кейде үлкен сұрақ аша алмаған дүниені сол бір кішкентай елеусіз нәрсе ашып көрсетіп жатады. Сіз енеңізден, Димаштың әжесінен құрақ құрауды үйренген екенсіз. Сөйтіп бос уақытыңызда осы құрақ құраумен айналысады деген мағлұмат алдым. Құрақ құрау бұл шығармашылық ой. Біріншіден, қай құрақпен қай құрақты қиыстырам, түстерін келтірем деп. Екіншіден, бұл үлкен төзім. Құрақты құрап, отыруға да екінің бірінің төзімі жете бермейді. Осы детальдің өзі сіздің қандай адам екеніңізді танытатын сияқты. Басқа қандай өнеріңіз бар? Я, менің енем өте шебер адам. Тоқу да қолынан келген, киім де тігіп алатын өзі. Және сонымен қатар, келін болып түскеннен кейін көрдім, әдемі құрақтар құрайды екен. Менің де әжем, атамның апасы болған, олар құрақ құрайтын бала кезімде. Солардың қасында отырып, не бір құрақтың түрлерін көріп, бір-бірінмен қиылыстырып, бейтіп, соны қызық көріп отыратынмын.
Бұл кісі енді Ақтөбе өңірінде Шалқар деген жер бар. Сол Шалқарда дүниеге келген, Шалқар жақта шелқұрақ деген болады. Иә. Yeah. Өзгеше шелқұрақ деген ұсақ емес, біздің құрақтың әр өңірдің өзінің құрағы да басқаша. Біздің құрақ бір басқаша Шалқардың шелқұрағын жасайтын. Содан кейін немерелеріне арнап бір-бір көрпе тігіп, өз сандықтың түбіне салып тастады. Қазір мысалға Димашқа арналған, Раушанға арналған, басқа да немере, жиен немерелеріне арналған, тіпті менің мамамның немерелеріне арнаған құрақтары бар. Соның барлығын тілекші болсын деп сандықтың түбіне тастайтын. Сол кісінің қасында жүріп, енді құрақ деген дүниені кішкене шет жағын көріп, үйреніп көрдім. Қазір енді мына күнделікті қым қуат тіршіліктің әсерінен көп оған кейде ұстамай жатырмыз. Оның үстіне қазір құрақ көрпе қажет болса, дүкенде де, базарда да, бәрінде де толып тұр ғой. Бірақ дегенмен әжесінің құраған құрағы, анасының құраған құрағының орны ерекше екен. Құраққа қатысты көп деген ырымдар бар екенін білдім. Мысалы, біздің жақта 40 үйден 40 жаңағы мата алып, 40 қиық мата алып, содан құрап әкеліп, жаңа түскен келіннің астына төсесе, бөпелі болмай жүрген келіндер бөпе көтеріп, балалы болады деген ырым бар екен. 40 үйден берген қиық матамен бірге 40 үйдегі ананың тілегі сол келіннің астына көрпе болып төселеді деп санайды екен. Одан бөлек анасынан көрген тәрбиесін барған жерінде өзінің әулетінде жалғастырсын деген оймен анасы бір құрақ көрпенің ішіне жаңағы бидай шүберекке салып көрпенің өзін салады ғой. Yeah. Соның сыртынан құрақ көрпені тыстап, тысын кигізеді де, әшенде көрпенің аузын жауып, жаңағы тігіп пайдалануға береміз. Қазір кез келген ұзатылған қыздың көрпесінің барлығы жан-жақ төрт жағы тігілген дайын болып барады. Бірақ анасынан көрген үлгі өнегесін, тәрбиесін өз шаңырағында жалғастырсын. Дәл анасындай жақсы үлгілі келін болсын, сол елге сіңіп кетсін. Көрген үлгі өнегесін әр қарай ұрпағына дейін жеткізсін деп бір құрақ көрпенің шетін бүкпей жібереді екен. Барғаннан кейін қыз бала жасауын алып үйіне пайдаланған кезде ине жіпті алып өз шаңырағында отырып анасының берген құрақ көрпесін көктеп тігеді екен. Ол да үлкен саясат, үлкен үлгі, үлкен өнеге екен. Міне құраққа байланысты осындай ырымдардың барын біліп, қазір жүрген жерімде қыздарды ұзатқан кезде соны айтып жүруге тырсам, ал өзім енді енемнен үйренгенім бар, анамнан үйренгенім бар. Соны бір түйір қыз бар біздің үйде, соған әр қарай жалғастырам деп ойлаймын. Келіндер келсе, келінге үйретеріміз. Аха, тағы қандай өнеріңіз бар құрақтан бөлек? Енді жаңа айттым ғой, ауылда өстім. Ол кезде біздің ауылда мен оқыған, мен тұрған кезде жаңағы газ деген жоқ, отты қолдан жағамыз, қазанда асамыз дегендей. Қазір біздің Ақтөбе өңірінде әрбір ауылға газификация кірген. Газ келіп тұр, су кіріп тұр, қазіргі жағдай басқаша. Сол кездері біздерге жүнді үйіріп ұршықпен қолымызға, бос отырмаңдар, телевизор көрсеңдерде, басқа бірдің естесеңдерде құр отырмаңдар, ең болмаса қолғап шұлықтарыңды тоқып отырыңдар деп алдымызға тастайтын. Сондықтан тоқу өнері жалғыз мен емес, менімен бір сыныпта оқыған 16 қыз оқыдық, 16 қыздың бәрінің қолынан келетін. Сондықтан тоқу, киім тігу, жаңағы өзіңнің қол өнері. Иә, қол өнеріңді, өзіңе қажетті дүниелерді жасап алу деген бізге кәдімгі күнделікті тұрмыстағы пайдаланатын нәрселеріміз болатын. Қазір ғой оны біз қол өнер деп басқаша қараймыз. Ол біздің күнделікті кейбен тіршіліктегі пайдаланған дүниелеріміз болатын. Сондықтан тоқу білемін. Әрине, қазір оның бәрінен кішкене алыстап бара жатырмыз. Бірақ дегенмен
білгеннің артықтығы жоқ деп ойлаймын. Әлбетте. Қызым, саған айтам, келінім, сен тыңда демекші. Қол өнері, бұл ұсақ моторика ғой. Адамның ой өрісін дамытады, сондықтан жас қыздар, келіндер бүгінгі сұхбатты көріп, өздеріне бір ой түйіп отырған шығар. Ауылдың барлық тіршілігінен қашпау керек. Қалада тұрсақ та, мысалға, қой сойғанда ішек қарнын аршып алу, мал сойғанда оның барлығын жайғастыру, оның барлығын біздің қазіргі өмірімізге өте қажет. Сондықтан кейде бір ішек қарнын аршып жатқан кезде таңғалып қалып жатады адамдар. Бірақ ол біздің бала кезімізден үйренген, анамыздан, әжемізден үйренген дүниелеріміз. Сондықтан оның барлығы қазір айтуға қызық болғанмен бізге таңсық емес деп ойлаймын. Света ханым, Сара сөз бағдарламасының негізгі мақсаты өнер мен мәдениеттің жетістіктерін дәріптеу. Көрерменнің талғамын қалыптастыру. Бұл Сара сөздің ғана емес, жалпы осы Абай ТВ телеарнасының құрылғандағы мақсаты. Расында адам қандай кітап оқиды, қандай кино көреді, қандай ән тыңдайды, сондай адам болып қалыптасады. Жаңа өзіңіз бағдарлама басынан бері айтып келе жатсыз ғой, жыр дастандар, ертегілер, халық әндерін тыңдап өстіңіз. Осы секілді көрерменнің әнге деген, өнерге деген талғамын қалай қалыптастырамыз? Қазір енді оған көрермендер үшін дәл қазіргі заманда, біз енді 90-шы жылдары жұмыс жасап бастадық, ол кезбен салыстыруға келмейді, қазір үлкен мүмкіндіктер бар. Оның үстіне барлық жерлерде, барлық өңірлерде концерттік мекемелер жұмыс жасайды. Керемет-керемет ұжымдар бар. Бұрын мәдениет мекемелерінде оркестрлердің басын құрап ұстау өте қиын болатын. Қазір қарасаңыз, әр өңірдің өзінің бетке ұстар керемет өнер ұжымдары бар. Осылардың барлығының концертіне келіп көрсе, көрермен бір өзгеше бір әлемге тап болғандай әсерде болар еді деп ойлаймын. Қазақтың ұлттық музыкасын тыңдаса, қазақ халық аспаптар оркестрлеріне, симфониялық оркестрлер, камералық оркестрлер бар қазір өңірлердің өздерінде, осылардың концерттеріне барса, театрлардағы керемет қойылымдарға барса, көрерменнің бір ой өрісі, өзгеше бір рухани әлеуеті, бір мәдени жаңағы тұрғыда жан дүниесі басқаша бір дамыр еді деп ойлаймын. Сондықтан баршаңызды сондай нәрселерден қалмауға шақырамын. Оның үстіне қазір біздің телеарналарымызда өте жақсы сериалдар түсіріліп жатыр. Біздің алаш көсемдері туралы түсірілген сериалдар қандай керемет. Кәдімгі қазақы ауылдың тыныс-тіршілігін көрсететін әдемі жеңіл қойылымдар қандай керемет сериалдар. Осылардың барлығын көре отырып, кішкене де болса бір өткенімізден қол үзіп қалмауға, бір алтын жел ғой бұл біздің ата-бабаларымыздан, сонау көнеден келе жатқан халық әндері болсын, күйлер болсын, жаңағы айтылған белгілі тұлғаларға арналған сериалдар болсын, бұлардың барлығы тарих, осы желіні үзіп алмауға үлкен мүмкіндік жасалып жатыр қазір біздің мемлекетімізде. Соның барын тек көріп, көңілге түйе білу керек деп санаймын. Сондықтан барынша ән тыңдау керек, барынша күй тыңдау керек. Күй дегеннің өзі біздің қазақтың бір керемет музыкасының, қазақы музыканың бір керемет ерекше көрінісі деп санаймын. Сондықтан бар мүмкіндік бар, осының барлығын көруге, әдебиеттер оқуға. Қазір неше түрлі баспаханалар шығып жатыр, қазақтың жазушыларының, классиктердің, әлемдік классиктердің түрлі аудармаларын қазақ тілінде ұсынып жатқан кітапханалар, басылымдар өте көп. Сондықтан осының барлығын адам өзінің ой өрісінің, ішкі жан дүниесінің дамуы үшін көру керек, білу керек, оқу керек деп санаймын. Тек қана ұмтылыс керек. Тек қана ұмтылыс керек. Одайы дамуға деген. Енді сізге ең жиі қойылатын сұрақ шығар бұл. Бала тәрбиесіндегі ұстанымыңыз қандай? Балаға ең бірінші не керек?
алтын қазығы не бала тәрбиесінің? Қазір енді басқа елдермен салыстырып, ана елде былай екен, жапондар балаларды былай тәрбиелейді, тағы көрші мемлекеттерде мынадай екен деген түрлі жаңағы хабарларды естіп жатырмыз қой. Бірақ менің ойымша өзгелердің жақсылығына әрине ұмтылу керек, бірақ дегенмен өзіміздің қазақы кәдімгі болмысымыздан ауытқымайтын, өзіміздің ұлтымызға тән тәрбиеден ауыспауымыз қажет деп ойлаймын. Сондықтан ең мықты тәрбие ата мен әженің, ата мен ананың балаға берген сонау бағзы замандардан біз тәрбиеленген кәдімгі қазақы тәрбие деп санаймын. Сондықтан осыдан алыстамаған дұрыс деп ойлаймын. Димаш феномен. Оның үнінің адам жанының ең нәзік пернелерін шертетін қасиеті бар. Мұны бәрі біледі. Менің айтпағым, Димаш махаббатқа тойып өскен бала. Бүгін Сара сөзде қонақ болған әнші, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, әрі Димаштың анасы Светлана Айтбаева. Үлкен рахмет сізге, Светлана ханым. Эфирде жүздескенше.